Британ ханзадасы Уильямның жұбайы Кейт Миддлтон дүниеге ұл әкелді. Корольдіктің мұрагері кеше Лондондағы Сент Мэри ауруханасында жергілікті уақытпен күндізгі 16:24-те туды. Нәрестенің салмағы 3 кіле 800 грамм. Әзірге болашақ тақ мұрагерінің есімі жарияланған жоқ. Дүниеге келген нәрестеге Кембридж ханзадасы атағы берілді. Қазір жас ана мен сәби ауруханада. Дәрігерлердің айтуынша, олардың халі жақсы. Кішкентай ханзаданың дүниеге келуін құрама корольдіктің тұрғындары қуанышпен тойлап жатыр. Сәбидің ата-әжесі патшайым 2-ші Елизавета мен оның жұбайы Филипп жас ата-ананы құттықтады. Ұлыбританиядағы саяси партиялар жетекшілерімен бірге премьер-министр Дэвид Кэмерон да ізгі ниетін білдірді. Сәбидің дүниеге келуін бүкіл ел болып тойлап жатырмыз. Бұл ұлт өміріндегі және жас атана үшін ғажайып маңызды сәт. Қалық үшін еңбек етіп жатқан корольдік отбасын шын жүректен құттықтаймын. Еліміз мақтан тұтып, шараны үлкен салтанатпен атап өтеді.